Қазіргі таңда бала тәрбиесі өте маңызды. Біз пән мұғалімдері тек қана сабағымызды ғана өтпей, әрбір сабақта қазақтың құндылықтарын кеңінен тарату және балаларға оны түсіндіру. Бүгінгі сабақта ас қорыту үдерісін түсіндіре отырып, бауырдың құрылысы қызметін айта отырып, жалпы бауырмалдықтың негізгі түбірі бауырдан шыққандығы туралы айтып, бір-біріне деген мейірімін, махаббатын түсіндіру болды. Мен Астана қаласы Дінмұхамед Қонаев атындағы номер 66 мектеп лицейінің биология пәні мұғалімі Килобаева Сапарай Кенжебаевна. Ильдана, бүгін менің көңілдейім жоқ, себебі мен таңертең үнімен сізге келіп қалып едім. Жақсы, бір ханым, онда сабақтан кейін екеуміз шығып, фасфудқа барып тамақтанып қайтайық. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Адам бойындағы ең асыл қасиеттердің бірі ол бір-біріне деген сүйіспеншілік, мейірім, қарым-қатынас, қиналғанда бір-біріне қолдау көрсету. Қазақ халқында мұндай құндылықты бауырмалдық деп атайды. Бауырмалдық ол отбасындағы бауырлардың бір-бірімен қарым-қатынасы емес, сонымен қатар сіздер сыныптасыздар, бір-бірлеріңізді бауырдай жақсы көріп, жақын тұтып, бір-бірлеріңізбен сырласып, қиналғанда қолдау көрсету. Сонымен қатар, біздің қазақ халқы көп ұлтты мемлекет. Кез келген ұлтты біз үнемі бауырымызға басып отырамыз. Және біздің шекаралас мемлекеттеріміздің барлығын біз бауырлар, қандастар деп атаймыз. Яғни, бауырмалдық деген ұғымның өзінде үлкен мән мағына жатыр. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбын не деп ойлайсыздар? Ас қорыту үдерісі. Иә, өте дұрыс. Ас қорыту үдерісі, оған жататын негізгі мүшелер, яғни ең үлкен бес ол бауыр, және осы бауырдан бөлінетін сөл өт қабына құйылады. Өттің құрылымы туралы өтетін боласыздар, сонымен қатар ұйқы безі. Балалар, ұйқы безі туралы тағы айту өтетін болса, қазақ халқы әрбір мүшеге танымдық ерекше ат қойған. Мысалға, ұйқы безі шет елдерде, мысалы ағылшын елдерінде панкрейс деп атаса, тікелей аудармасы қазақ тіліндегі тасбақаның сауыты деген мағына білдіреді. Ал орыс мемлекеттерінде оны асқазан астындағы мүше деп атайды. Ал біздің қазақ халқы ұйқы безі деп атаған. Неге деп ойлайсыздар? Себебі, балалар, ұйқы безі ол егер күтім жасамаса, онда адам мәңгілік ұйқыға кетеді деген сөз. Олай болса, дәл қазір топтар бойынша жұмыс жасаймыз. Бірінші топ сіздер бауырлар тобы боласыздар, яғни бауырдың адам ағзасындағы маңызы туралы айтасыздар. Екінші топ бауырдан бөлінетін сөз ол бөліктерге өт туралы айтасыздар. Ал үшінші топ ерекше ұйқы безі туралы айтасыздар. Сіздерге 5 минут уақыт беріледі. Сәттілік. Бүгінгі сабақта біз Rocket Science программасын қолдана отырып, тақырыпқа байланысты бейне көрсетілімдер көрсеттік. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер ас қорыту үдерісіне қатысатын негізгі мүшелермен таныстыңыздар. Олай болса, қазір соған көз жеткізу үшін зертханалық жұмыс жасайық. Бүгінгі зертханалық жұмысымыздың тақырыбы өттің әсерінен майлардың эмульгациялануын зерттеу. Сабаққа қажетті құрал-жабдықтар, өт, өсімдік майы, жұмыртқаның ақуызы қажет болады, сабын ерітіндісі, сілті ерітіндісі және су мен сынауықтар қажет. Сіздерге қажетті құрал-жабдықтардың барлығы дайын. Олай болса, әр топ өзіндік жұмыс жасайды. Сәттілік. Біріншіден тұғырға 4 сынақты қойып, олардың нөмірлейміз. Бірінші біздің өз әрекетіміз ол өсімдік майын қоямыз сынақты, әрбір сынақты. Екінші біздің өз әрекетіміз ол осы әрбір қойылған өсімдік майы сынақтарға дистилген су қоямыз 1 миллилитр.
Жалпы бізде төрт эмульгатор бар. Бұл сілте ертіндісі, яғни натрий OH. Содан кейін өт, осы сабын су және жұмыртқа. Нәрі өзім. Бірінші сынауқтарға осы сілте ертіндісін, сабын суды және өтті қойдық та, осы соңғы жұмыртқасы қалды. Ал енді осы сынауқтарды 5 минутқа қалдырамыз. Жалпы енді қорытындылай келе, бұл жерде бізде май мен нәрі өзінің ертіндісі. Бұл жерде кішкене реакция жөнді жүрмеген, сол себепті, демек, май мен нәрі өз жөнді әрекеттеспейді. Енді екінші сынаулық. Сынаулықта бізде май мен және сабын ертіндісі бұл жерде жақсы әрекеттескен, демек, сабын майды жақсы ертеді. Ал үшінші сынауқты алса, бұл жерде сілте ертіндісі мен май реакцияға түсіп, реакция жақсы жүреді. Ал төртінші сынауқты алса, бұл жерде өт пен май реакцияға түсіп, өт майды ыдыратып жүреді, яғни ертіп жүреді. Фельдана, мен бүгінгі сабақта бауырдың қызметі мен құрылымы жайлы ғана біліп қоймай, мен бауырмалдық сөзінің мағынасын толық түсіндім. Ендеше мен үйге барып, әлемнен кешірім сұраймын. Я, Бірхан, дұрыс айтасың. Бауыр мен бауырмалдық сөзінің мағынасы өте зор екен. Сонымен қатар өттің біздің ағзамызда өте көп рөл атқаратынын білдік. Мен соңғы кездері өте көп фастфуд тағамдарын жеп кеттім. Осы кезден бастап мен доғарамын. Ендеше кеттік бірге үйге қайтайық. Бүгінгі сабақтың басында қойылған өз мақсатымызға жеттік. Сонымен қатар қазақтың бауырмалдық туралы ұғымын балалар кеңінен түсінді деп ойлаймын.